Таразда дәстүрлі көктем фестивалі басталды. Өнер маусымы Астана балет театрының шығыс рапсодиясы бағдарламасымен шымылдығын түрді. Театр ұжымы дәстүрлі классика мен заманауи би өнерін бір арнаға тоғыстырып, көктемнің әуезімен әрлеген бұл бағдарламаға ерекше дайындалған. Шығармаға шығыстық шырай берген шығыс әлеміне ортақ музыкалық композициялар. Балет театрында Қазақстанның және Ресейдің белгілі суретшілері, режиссерлері мен хореографтары жұмыс істеуде. Тараздықтарға тарту еткен туындыларының басым бөлігі ұлттық мәдениеттің құндылықтарына негізделген. Олардың қатарында қазақ вальсы, аққулар, қыздар шеруі сияқты озық үлгілі қойылымдар бар. Небір тамаша шығыс және батыс өнерінің тамаша үлгілерін біз осы балет арқылы көріп отырмыз. Тараз халқы классиканы өте сүйетіндігін, классикаға жақын екендігін көзіміз жетіп отыр. Міне қазір де осы зал өте толы.